Сәлеметсіздер ме, құрметті ата-аналар мен балалар. Тіл дамыту сабағы. Сабағымыздың тақырыбы көлік. Тақпақты тыңда. Машина – жер көлігі. Тас жолмен жүреді. Қайық – су көлігі. Өзен – көлде жүзеді. Ұшақ – әуе көлігі. Аспанды тіліп өтеді. Бұл тақпақта қандай көлік түрлерін естідіңдер? Дұрыс. Машина, қайық, ұшақ. Неге машина жер көлігі? Өйткені ол тас жолмен жүреді. Неге қайық су көлігі? Себебі қайық суда жүзеді. Неге ұшақ әуе көлігі? Өйткені ұшақ аспанда ұшады. Көлік тарихымен танысайық. Біздің қазақ халқы ерте заманда көліктің орнына жүк тасу үшін үй жануарларын пайдаланған. Ат, түйеге арба жегіп, жүк тасымалдаған. Алыс жерлерге өту үшін айлап жылдап жүріп барған. Тек қана қазақ халқы емес, басқа елдерде, мысалы, үндістер білді. Кейбір шығыс халықтары есекті көлік қылған. Суық аймақтарда иттерді шанаға жеккен, бұғыларды көлік қылған. Қазіргі заманда көлік түрлері көп. Оларды үш топқа бөлейік. Жер көлігі, әуе көлігі және су көлігі. Суреттегі жер көлігін ата. Машина, жүк көлігі, велосипед, мотоцикл, пойыз, автобус. Суреттегі әуе көлігін ата. Ұшақ, тік ұшақ, әуе шары. Зымыран. Суреттегі су көлігін ата. Қайық. Желкенді қайық. Катамаран. Кеме. Катер. Мақта қыз бен мысық саяхатқа шықты. Оларға таулардан өту үшін қандай көлік керек? Пойыз, ұшақ, қайық. Дұрыс, ұшақ. Енді сөйлем құрастырайық. Мақта қыз бен мысық таулардан ұшақ пен ұшып өтті. Мақта қыз бен мысық теңіздің алдында тұр. Оларға қандай көлік керек? Кеме? Зымыран, автобус. Әрине кеме. Енді сөйлем құрастыр. Мақта қыз бен мысық теңізден кемемен жүзіп өтті. Жұмбақтарды шеш. Бензинге тойып ап, резинкеге тік киеді. Көшелерді аралап, адамдар тасып жүреді. Автобус. Тізбектелген көк үйлер, көшіп жүрген көп үйлер. Дұрыс, бұл пойыз. Әр түрлі жүкті тасиды. Шаршағанды ол білмейді. Доңғалақтары үлкен. Атын кім табады екен? Жүк көлігі. Өте жақсы. Балалар, енді жұмыс дәптеріміздің 37-ші бетін ашайық. Бірінші тапсырма. Суреттегі көлікті ата, жерүсті көлігін жолмен, әуе жолы көлігін аспанмен, және су жолы көлігін сумен қос.
Бұл тапсырманы мақта қызбен бірге орындайық. Көлікті атаймыз. Тікұшақ, велосипед, кеме, машина, желкенді қайық, мотоцикл, пойыз, ұшақ, автобус. Суреттің ортасында жол мен рельс, аспан және судың суреттері салынған. Тапсырма бойынша әрбір көлікті өзінің суретімен қосу керек. Бастайық! Тікұшақ не істейді? Аспанда ұшады. Яғни бұл әуе көлігі. Аспан суретімен қосамыз. Велосипед қалай жүреді? Дұрыс, жолмен қосамыз. Велосипед жер көлігі. Кеменің суретіне қара. Ол не істейді? Ол жүзеді. Кеме су көлігі. Сызықпен қосамыз. Қалған суреттерді өзің жасап көр. Кел, тексерейік. Машина – жер көлігі. Желкенді қайық – су көлігі. Мотоцикл – жер көлігі. Пойыз – жер көлігі. Ұшақ – әуе көлігі. Автобус – жер көлігі. Сендер барлық суреттерді дұрыс қостыңдар. Тамаша! Жұмыс дәптерінің 38-ші бетіндегі екінші тапсырмаға қара. Жұмбақты шеш, жауабын боя, сұрақтарға жауап бер. Өзі сөйлей білмейді, бірақ тоқта, жүр дейді. Бұл не? Бағдаршам. Бағдаршамның суретін боя. Бағдаршам? Жарық пен белгі беру арқылы көшедегі автомобиль жолы мен темір жолдағы қозғалысты реттеуге арналған құрылғы. Бағдаршам көздерінің неше түсі бар? Үш түсі. Қызыл, сары, жасыл. Олар нені білдіреді? Қызыл? Тоқта, жолға шығуға болмайды. Сары сигналдың басқа түске ауысатынын хабарлайды. Яғни, абай болу керек. Бұл түсте жанғанда жолға шығуға болмайды. Жасыл жол ашық, жүруге болады. Бірақ жолға шыққанда, біріншіден жан-жағына қарап, барлық машиналардың тоқтап жол беретініне көзіңді жеткіз. Үшінші тапсырма. Сұрақтарға жауап бер. Жауабы дұрыс суретпен қос. Жеңіл автомобильдің неше доңғалағы бар? Дұрыс, төрт доңғалағы бар. Қандай көлікпен аспанда ұшуға болады? Ұшақ, тікұшақ, әуе шары. Қандай машиналарда арнайы дыбысты және жарықты сигналдар бар? Жедел жәрдем, өрт және полиция машиналары. Арнайы дыбысты және жарықты сигналдар қосылған кезде жолдағы жүргізушілер бұл машиналарға жол беру керек. Темір жолмен жүретін көлікті ата. Пойыз, электрпойыз. Қай көлікте желкен бар? Желкенді қайық. Өте жақсы. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыз.